Қостанай қаласының әкімі шаһар күніне орай ардагерлерге құрмет көрсетті. Әр салада еңбек етіп, облыс орталығының дамуына үлес қосқан кісілерге сый-сияпат жасады. Шараға 60 ардагер шақырылған, олардың қаланы ғана емес, өңірдің гүлдену үшін сіңірген еңбектері аз емес. Мәселен, Кәкімжан Карбозов Көлқамыс атты түтіні түзу ұшқан берекелі ауылдың әлеуметтік жағдайын түзеп, тұрмыс тіршілігін жақсартуға атсалысқан. Ойлаған ойымның барлығы жүзеге асып, Көлқамыс елі кәдімгі үлкен елдің қатарына қосылды. Оның қосылғанының бірінші себептері Мына Ақбұлақ бағдарламасына байланысты бірінші ауыз сумен қамтамасыз еттік. Екінші елді абаттандыру, көгалдандыру мәселесін қолға алдық. Бүкіл сол Көлқамыс ауылының екі бетін кәдімгі көгалдандырып, ағашпен өсіріп, керемет саялы бақ ауыл қылдық. Әлі күнге дейін қоғам өмірінен қалыс қалмай, ардагерлер түрлі іс-шараларға белсенді түрде атсалысып жүр. Жастарға бағыт-бағдар беріп, патриоттық рух қалыптастыруда сіздердің тәжірибелеріңіз аса қажет, деді қала әкімі. Сіздердің еңбектеріңіз зор, тәжірибелеріңіз мол. Біз өздеріңізді мақтан тұтамыз. Әрі ел үшін жасаған игі істеріңізді үлгі тұтамыз. Мерекемен құттықтай отыра аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын, қаламыз гүлдене берсін деген келеді. Биылғы жылдың қазақ руханияты үшін ең басты мерекесі Алаш ардақтысы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы. Осыған орай жер-жерде аталып өтіліп жатқан мерейтой Наурызым ауданында да назардан тыс қалмады. Көпшілікке көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған думан Қарамеңді ауылындағы қазақ зиялысының есімі берілген көше бойында дүбірледі. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының туған жер кіші жобасы аясында аудан орталығында Ахмет Байтұрсынұлы көшесінің мерекесі өтті. Тарихқа көз тастар болсақ, бұрын бұл көше Луначарский деп аталған. Кейін аудан әкімінің бұйрығымен 1999 жылы маусым айында мемлекет және қоғам қайраткері ғалым Ахмет Байтұрсынұлының есімі берілді. Бүгінгі таңда Ахмет Байтұрсынұлының құрметіне Қазақстанның көшелері мен мектептері, тіл білімінің институты, университеттер аталып мұражайлар мен ескерткіштер ашылды. Қазіргі таңда қазақ зиялысының құрметіне арналған көшеде 5 тұрғын үй, 2 бірдей мектеп орналасқан. Білім беру мекемесін бекер айтып отырған жоқпыз. Жамбыл орта мектебін өз үйінде көріп, үлгілі ұрпақ тәрбиелеп, сапалы білім беруге сүбелі үлес қосқан ұлағатты ұстаздар үшін бұл көшенің де, бұл мерекенің де мән маңызы зор. Осы көшеде 40 жыл өміріміз өтті. Бұл көше екі білім ордасының тұруымен де өте маңызды жерде есептеймін. Айрықша айта кетейік, аудан орталығында көшелер мерекесін атап өту дәстүрлі үрдіс. Бірнеше жыл қатарынан өткізіліп келеді. Осы орайда жергілікті жұрт биыл біртуар тұлға есімін берген көшеде іске асқан мәдени шараға куә болды. Мерекелік бағдарлама аясында Ахаң атындағы көше тұрғындары 6 аталым бойынша марапатталды. Олар ең аяулы әже, жас отбасы, үлгілі отбасы, іскер азаматтар және көп ұлтты отбасы номинациялары. Біздің көшеде осындай мереке болды. Көше тазартылды, жаңағы светтер жағылды. Түнде мысалы жанып тұратын жаңағы үйдің алдында бүкіл керек емес нәрселерді алып тастап, жаңағы көшемізді сәндетіп кішкене әдемілеп қойдық. Осындай мерекелер бола берсін. Біз жалғыз біздің көшеде болмасын. Басқалар көшелерде осындай мереке бола берсін. Қарамендіге көшіп келдім, 89 жылы көшіп келдім. Аққұдық деген мекен жайдан. Енді содан бері 89-дан бері осында көшіп келдім. Біздің аудан осы көшеміздің өзі күннен күнге сайын қазір көркемделіп келе жатыр. Мектептеріміз бар осындай. Балабақшамыз бар мына жерде. Іс-шара Алаш ардақтысы атындағы көшеде өткендіктен Ахмет Байтұрсынұлының қайраткерлігімен қазақ әдебиетіне және ғылымын дамытуға қосқан қомақты үлесі жайлы үздік сыр шертер кітап көрмесі ұйымдастырылды. Назарға ұсынылған дүниелер Ахаң өмір сүрген кезеңде еріксіз елестетеді. Көрмемізге Ахмет Байтұрсынұлының 6 томдық шығармалары қойылған және Ахмет Байтұрсынұлының жайлы біздің жазушыларымыздың айтқан пікір сөздері қойылған. Сонымен қатар мына жерде Ахмет Байтұрсынұлының неге қамауға алынған кездегі документі қойылған. Қазақ халқының маңдайына біткен біртуар тұлғаның мерейтойын әлем елдері атап өтіп жатыр. Жерлесіміздің 150 жылдығын жан-жақты әспеттеу біздің азаматтық борыш. Сол себепті думан барысында Ахаң жайында ой да толғанды. Ән жырдан шашу шашылып, той да тойланды. Айдын Шайкенов, Олжас Сесенжігітов, Қостанай телеарнасы.